Бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаевтың үкіметтің құрамы туралы жарлығы шықты. Конституцияның 44-ші бабына сәйкес Қайрат Келімбетов премьер-министрдің орынбасары, Ербол Орынбаев премьер-министрдің орынбасары, Әсет Исекешев премьер-министрдің орынбасары, индустрия және жаңа технологиялар министрі, Асылжан Мамытбеков ауыл шаруашылығы министрі, Берік Имашев әділет министрі, Бақытжан Жұмағұлов білім және ғылым министрі, Салидат Қайырбекова денсаулық сақтау министрі, Асқар Жұмағалиев көлік және коммуникация министрі, Болат Жәмішев қаржы министрі, Әділбек Жақсыбеков қорғаныс министрі, Нұрлан Қапаров қоршаған ортаны қорғау министрі, Дархан Мыңбай мәдениет және ақпарат министрі, Сауат Мыңбаев мұнай және газ министрі, Владимир Башко төтенше жағдайлар министрі, Қалмұхамед Қасымов ішкі істер министрі, Жанар Айтжанова экономикалық интеграция істері министрі болып тағайындалды.